Сеніңіз мейлің, сенбеңіз, ғарышта емес жердеміз. Жұмыр жер жалпақ әлемге құлшылық үшін келгенбіз. Алланың еткен сынағы, жер деген пенде тұрағы. Назардан ешкім тыс қалмас, жаратқан ұлы қырағы. Сауап іс жаса, жақсылық, уақытың жатыр аршылып. Иманды адал жандарды жұмақтан етер жаршығып. Жақсылық жаса жүректен, ғаламды тәңір сын еткен. Дүние деген базарды бәрі де досым күнелткен. Сондықтан ұғын Жақыпты, кеш батып таңдар атыпты. Құлшылық жасап өткен күн шынайы әрі бақытты. Тәңірге жаса мың адым, қолыңды жайып сұрағын. Қабыл боп дұға тілектер, мүбәрәк болсын жұма күн.